Өкінішке орай ВК-да логин мен парольмізді ұмытып қаламыз. Ондай жағдайда браузер мен ВК-ға кіріп, забыл пароль басамыз. Келесі, осы жерге өз телефон номеріңізді жазасыздар тіркеген. Егер оны ұмытып қалсаңыздар, өз ID-ңізді копировать етіп, ставить етіп, жазып кетесіздер, кодты жазамыз. Телефон номерімді жоғалтып алдым, бірақ сол тіркеген телефон номерімді жазамын. Суреттегі жазуды жазамыз. Тегімізді жазамыз. Сол ма, сол емес пе екен тексереміз. Менікі дұрыс. Да, это нужная страницаны басамыз. Жаңа номерімізді жазамыз. Жабылып қалған логиніңізге жаңа номермен кіресіздер. Ол номер қосылып тұру керек. Алдағы уақытта SMS келеді. Және жаңа номеріңіз ВК-да тіркелмеген болу керек. Осы жер өте маңызды. Компьютеріңізді және страницаңызды бірге фотоға түсесіздер телефонға. Естеріңізге салайық, ВК-дағы фотоларыңызбен және фотоға түскенде өз фотоңыз бірдей болу керек. ВКонтакте админдері тексереді. Фотоға түскен фотомызды Word файлды ВК-ға саламыз. Бір емес, бірнеше фото салуға болады. Барынша көп фото салуға тырысыңыздар. Сонда админдер жеке парақшаңызды тез ашады. Келесі жеке құжатыңызды фотоға түсіріп жібересіздер. Құжатыңыз фотода анық болу керек. Қай күні номеріңізді жоғалтқанын, парольді ұмытқаныңыз, шамамен парольіңіз қандай болғанын жазып жібересіздер. Қосымша қалай жоғалғаныңыз жазып жіберсеңіздер, парақшаңыз тез ашылуы мүмкін. Орысша немесе қазақша жазуға болады. Суреттегі жазуды жазамыз. Сосын тіркеп жатырған телефон номерімізге код келеді. Соны жазып кетеміз. Болды, енді ВКонтакте админдері тексереді, ссылканы басып, браузеріңізге сақтап алуға болады. Және телефонға жабылып қалған парақшаңыз ашылғанын хабарлама келеді. Шамамен 2 күнде күтуге тура келеді. Достар, біліп жүремін каналмен бірге болыңыздар, осы видео лайк басып қойыңыздар, және осы каналға жазылыңыздар, себебі жаңадан видео шықса, сіздер бірінші білесіздер, телефонға уведомление келеді.